Жазғы демалысты пайдаланған алып сатарлар темір жол билеттерінің бағасын 300-ге дейін өсіріп сатып жүр. Ең сорақысы кассалардан жаппай билет сатып ап, қалаған бағасын қойып жүргендерге тоқтау болатын орган жоқ. Мәселен, Маңғыстау облысында мұндай қитұрқы әрекетке жол серіктерінің өздері барған екен. Маңғыстаудан Семейге дейін шұғыл жету үшін 15 мың теңге. Бұл пойыз жол серіктерінің темір жол кассаларынан билет таппай сабылған адамдарға ұсынатын ең арзан бағасы. Тығырыққа тірелген соң адамдардың билетті удай бағаға сатып алмасқа амалы жоқ. Тіпті діттеген жерлеріне жету үшін 8 мың теңгенің билетін 25 мыңға да алуға әзір. Әдетте мұндай келісімдер перонда жасалады. Солғы мен айтып тұрғаным, жататын орын жоқ аға. Қарағандыдағы алыпсатарлардың да кәсібі алға басып тұр. Мұнда алдағы 10 күнге Алматы бағытына темір жол билеттері мүлдем жоқ. Сондықтан оңай жолмен пайда тапқысы келген адамдар Алматыға дейін баратын Тальго пойыздарына 18 мыңның билетін 22 мыңға сатып жүр. Мәселен, мына Стас есімді азамат ең арзан билеттің құны 15 мың теңге дейді. Оның өзі Бәйтерек пойызының плацкартына екен. 22 на испанский. Простой 10-12. Простой это какой? На Пустилайский и Петропавловский. Простые до обеда. А после обеда уже идут испанские. Самый дешевый 15 тысяч это Байтерек. Қарағандыдағы алыпсатарларға әзірге әй дейтін әже, қой дейтін қожа табылмай тұр. Ал Маңғыстау облысында теміржол билеттерін 3 есеге сатқан 2 пойыз жол серігі анықталды. Жергілікті полиция бөлімшесінің басшысы тіпті пойызға билетсіз кірген азаматтарды жасырған үшін 120 мың теңге пара алған. Мирамгүл Салқымбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро.